Дарында ер балаларға арналған мамандандырылған білім инновация мектеп-интернатында рухани жаңғыру кабинет ашылды. Білім бәйгесіндегі үздіктердің қатарындағы мектеп-интернат оқушылары енді осы жерде туған жердің тарихымен терең танысып, қазақ халқының рухани құндылықтары жайында толқанды мәлімет алады. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында халқымыздың рухани құндылықтарын қалыпқа түсіру, түгендеу, саралау, сонымен бірге заман талабына сай тура жолға қою турасындағы бағыттар айқындалған. Білім ордасы осы бағыттарды жүзеге асыру мақсатында түрлі іс-шаралар ұйымдастырып отырады. Бүгінгі ашылған рухани жаңғыру бөлмесі соның бір көрінісі. Мұнда таяу жылдардағы міндеттерді жүзеге асыру үшін туған жер бағдарламасы, Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы, Қазақстандағы 100 жаңа есім сынды жобалар бойынша жұмыстар атқарылуда. Келген қонақтарды ыстығы класпен қарсы алған мектеп-интернат ұжымы құрылған уақыттан бері білім мекемесінің табыстарымен, оқушыларының жетістіктерімен бөлісті. 9 жыл үздіксіз олимпиадаға дайындайтын үздік мектеп атағына ие. 323 бала оқып жатыр. Үздіксіз ізденіс нәтижесінде алған асулары да орасан. Оқушылар тек білімге ғана емес, спорт пен өнерге де бейім. Дөңгелек үстел басында еркін әңгіме өрбіткен жастар алдағы жоспарларымен де бөлісті. Өте керемет. 432 алтын 24 жыл ішінде сіздерде, да? 502 күміс, 449 қола. Бұл деген қанда еңбек жатыр. Сендерді қалды. Төбімізге көтеруге дайынбыз. Керемет балаларсыз, керемет мысалы қазақтың балалары өздеріңіз осында білімдеріңіз көрсетіп отырған биыл да осы болатын шығар деп ойлап отырмыз. Мәңгілік елдің болашағына нық сенім басатын тұлға қалыптастыру мектептің негізгі ұстанымы. Өз түлектерінің бойында көшбасшылықты дамыту басты бағыттарының бірі. Дарын ерек балалардың ізденімпаздығына тәнті болған аймақтың бас мұғалімі мектепті білімнің нағыз салтанат құрған мекеніне теңеді. Гауһар Спай, Айгүл Тілеуханқызы, жаңалықтар қызметі.